Сондай-ақ, бүгін Астанада көшпенділер өркениеті фестивалі басталды. Дәстүрлі өткізіліп тұратын шара биыл да көпшіліктің назарынан тыс қалмады. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Аумағы 6000 шаршы метр жерді алып жатқан этноауылдың бір бөлігі қолөнер шеберлерінің бұйымдары сатылатын жәрмеңкеге арналған. Яғни мұнда қазақтың қолөнер бұйымдарының барлық түрін кездестіруге болады. Мысалы, мына кішкене ғана көрпеше 3000 теңгеден сатылады. Бұдан бөлек түрлі сөмкелерді көресіздер. Әмиян бар, қазақтың ұлттық ою-өрнектермен безендірілген. Сонымен қатар қазақтың ұлттық ою-өрнектері бар, не кілемдер түске езді, сонымен қатар қоржын, ертұрман барлығында көруге болады. Осының бәрі осы жерде және арзан бағамен көпшілік назарына ұсынылған. Халқымыз заман басын, еліміз теш басын, осының бақытты, қуанышты, жақсы ел болып, елдердің алды болып жүре берейік. Әрдайым осындай той бола берсін Астанада. Немерелермен аралап келдім. Мереке күніне Экспо-17-ні аралады кеше. Бүгін мейрамды тойлап жүрміз. Мейрам бүткіл халыққа құтты болсын. 4-5 жылдан бері осы тойлаймын, той өте қызық өтіп жатыр. Мыңжылдықтар тоғысындағы Астана фестивалі бір емес бірнеше тақырыпты қамтуға тырысқан. Мәселен, этноауылдың бір бөлігінде Алтын Орданың макеті орналасқан. Ал енді бір шетінде хан тағы бар. Мұнда әсіресе кішкене балалар суретке түсіп қызықтап жатыр. Енді сонымен қатар кезінде біздің ата-бабаларымыз мекен еткен лашықтарды да көруге болады. Бұл кезден жасалған. Қазір не өздеріңіз көріп тұрғандай, кішкене ғана балалар мен қала қонақтары күн ыстық болғаннан кейін осы жерде көлеңкелеп демалып отырғанын байқауға болады. Сонымен қатар мына шетте мергендердің сайысы өтеді, яғни садақ ату секілді жарыстарды осы жерде ұйымдастырылады. Бұдан бөлек міне менің артымда сахна тұр. Жұмыс күндері, яғни дүйсенбіден жұмаға дейін сахнада өзіміздің төл туындыларымыз, отандық фильмдер көрсетілетін болса, демалыс күндері қазақ эстрада жұлдыздарының концертін тамашалауға мүмкіндік бар. Және тағы бір ақпарат айта өтейін. Этноауыл бүгін ашылды. Оның жұмысы Экспо халықаралық көрмесі аяқталғанға дейін, яғни 10 қыркүйекке дейін жалғасады. Сондықтан Астана күнін осында келіп бірге тойлайық. Экспо халықаралық көрмесін осында көппен бірге өткізейік дегім келеді. Әсел Тумашқызы, Өмірбек Ізімов, Хабар 24, Астана.